Видео бастамай жатты «Қазақ бітіру» деген арнаға жазуды ұмытпаңыз. Бұл арнада 80-, ой, 82 жазылушы. Арнасына жазылып, видеоны лайк басайық. Видеоға сәттілік! Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен мен бола береді. Мен бүгін GTA San Andreas қалай шашкаға жазу керектігін айтатын боламын. Happy Mod деген программа керек болады. Бұны менің выживу мен қалай ойын жазады деген видеомда көре аласыздар. Сол видеомды көріңіздер. Ал енді Happy Modқа кірейік. Так, бұл мен не Play Marketтегі көп ақша болып тұратын ойындардың барлығын сіз таста аласыздар, бірақ менде оған көбісіне гигабайтым жеткізбейді. Так, мен сразу GTA San Andreas деп жазайын. Бұда тек қана ағылшынша жазыңыздар, ағылшынша жазбасаңыздар, шықпайды. Осы программаның осындай минусы бар біз. Так, GTA. Так, менде лагать етіп жатыр. San Andreas осылай жазып алайын қазір. Не, Grand Auto GTA San Andreas. Не, осыны. Так, менде сердце ұстамай тұр. Так, мысалға, мына GTA Vice City жаза аласыздар, бірақ қараңыздар, менде гигабайт жетіспейді. Rockstar Game. Қараңыздар, сіздерде, сіздер мына біріншісін басасыздар, сол кезде скачать етіледі. Менде скачать етілмей тұрған себебі менде гигабайт жетіспейді, сондықтан менде скачать етілмейді. Мысалға, Mortal Kombat'ты да скачать етуге болады, қазір көрсетейін. Mortal Mort ой, не істемейді екен. Mortal дей салайын. Mortal Kombat'ты да осылай скачать етулеріңізге болады. Не сет единицаларыңыз жетсе, гигабайттарыңыз жетсе, осылай осындай қымбат ойындарды оп оңай скачать ете аласыздар Happy Mod арқылы. Осымен видео аяқталды. Видеоны лайк, арнама жазуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар!